Саламатсыздар ма? Менің есімім Ақерке болады, жасым 54. Coral Club компаниясына келдім. Келгенде денсаулығым түзейін деп келдім. Сол екі шақ бастадым. Бірінші осыдан, осы заттан бастадым. Мен өзім 5 жыл бойы менде сахар болды. Мен кәдімгі учетта 24, ең түскенде де дейтін, ең түсіріп емделгенде де мен 12-ден түспеді. Сондай болып, одан кейін давлением де жоғары болды, жаңағыдай 220, 170-пенен. Қазіргі таңда сахарым 5 болып отыр, нем, давлением де тоже 120 да 80 болды 2 айдың ішінде. Еще менде мына оң жақ грудымда сондай болды, кішкене ненің сесі да аурудың. Сосын кейін кешегіде скрининг өтіп, УЗИ-ға түсіп, анализдерімді тапсырып, бәрінде де учетта тұр едім ғой. Нетсем, менде дейтін кеткен осы заттың өзі да. Енді продукция дейтін таза. Сахарыңыз неше қазір? Қазір сахарым 5, давлением 120 да 80. Мен 220, 170-пен. А, омырауыңызды түсірдіңіз ғой? Түсірдім, ол да кеткен. Маммографияға түсірдіңіз? Түстім. Оның Түстім. результаты қандай? Оның результаты міне, очень даже отлично. Ештеңе жоқ дейді? Жоқ дейді. Ол жақсы, бәрі өте күшті деп Керемет, айтамын. керемет. Қуаныштымын, өте қуаныштымын. Рахмет сіздерге. Міне, бүгінгі таңда енді белуронды алып отыр бұл кісі енді. Белуарыңыз құтты болсын, Алла, ем болсын.